Түркістан қаласы, Керуен сарай, су үсті субұрқақ шеруі. Тамаша, мінекей, 2026 жыл, 23 наурыз. Биылғы міне жаңа жылдық шеруіміз нағыз қандай керемет, тамаша. Жиналған халықтың қарасы мол, өте әсерлі сәттер. Иә. Қандай тамаша көрініс! Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын! Жылқы жылымыз қасиетті түлігіміздің жалына жақсылық, құйрығына несіп. Тамаша, өте әсерлі сәт, көңілді кеш. Жиналған халықтың қарасы өте мол. Иә, әсіресе еліміздің жер жерінен келген наурыздың 5 күндік демалысына орай Түркістан қаласы туристерге толы. Барлық туристердің ел іші және сыртындағы Түркістан қаласында түсті биыл жолы. Ұқтырғым келеді, жеткізгім келеді сіздерге соны, құрметті Санаға Сәуленің тыңдармандары. Мінекей, осындай қуаныштан айырмасын халқымыз, қан жұтып қайғырмасын, ана баласынан, бала анасынан айырылмасын, қазағым данасынан айырылмасын. Ой, тамаша, қандай керемет мынау, қандай керемет күй! Күймен бірге су бұрқақ ойыны, шеруі. Пай, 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 қандай әсерлі сәт десеңші! Батыр баба рухы оятатындай. Қайықтың үстінде билеген қыздарымыз су үстіндегі аққудай бұрала басып биге. Тамаша, өте әсерлі сәт. Осындай сәтті көзбен көрудің өзі зор бақыт. Уай, бәрекелді, тамаша! Мінекей, су бұрқақтан, су бұрқақтан су шашу. Әрине, от шашу емес, су шашу. Ой, керемет! Мінекей, су бұрқақтан су шашу. Григордан календарі бойынша 1 қаңтар бірі күні кіретін әлемдік календарьге сай жаңа жылда от шашу болып ортаны ластаса, экологияны бүлдірсе, бізде су шашу. Міне, нағыз экологияға ешқандай зияны жоқ, ешқандай да артық шығыны жоқ, иә, келтіретін залалы жоқ, ауаны ластауы жоқ, ортаны ластауы жоқ. Тамаша су шашу, су шашу, су бұрқақтан су шашу. Мінекей, жаңа жылдарыңыз құтты болсын! Әрбір шаңырақта осындай шашулар шашыла берсін. Тамаша, керемет! Керуен сарайының мынау соңғы Ерте келіп тұрып алу керек. Су бұрқақтан су шашып өтетін жері. Қандай керемет, әсерлі сәт! Осындай сәтті өздеріңізбен бөлісудің бақыты бұйырды. Әдемі па мына қобыздай күңірентіп, қазағымның ерекше толқыныс сезімге бөлейді, сай сүйегін сырқыратып, 62 тамырын идіріп дегендей. Мінекей, жиналған халықтың қарасы өте қалың, жағалай осы су шашуды тамашалайды. Керуен сарайының ең түпкі мынау ардалармен жалғасып келіп жеткендегі ең орталық айланба алаңы. Тамаша, мінекей, әжесі мен қызы қандай ұлы, тамаша! Ой, тамаша! Керемет! Уа, не деген әсерлі сәт мынау! О, міне, жиналған халықтың қарасы қара нөпір. О, керемет, тамаша, таңғажайып сәт мынау! Дубайға барып жүрсіздер ғой, иә? Ал Дубайда су осыдан қанша әсерлі? Дубайға барып жүрсіздер ғой, онда осындай музыка ойнала ма, рухтарыңызды оята ма? Керемет, осындай қазақы көңіл күйге бөлей ме? Осындай қайық үстіндегі қазақы киімдегі әдемі би бейне көл үстіндегі аққу құстай бұрала биге басу сәті бола ма? Әрине, болмайды. Көрмедіңіздер сіздер ондайды. Қайда барсаңыздар да, міне, өз отандарыңыздай болмайды. Тамаша! Әй, бәрекелді, қандай керемет! Мінекей, қиырғағымен бірге биге басқан, суырқақтан атылған су шашу, су шашу, от шашу емес. Бақ. Ай, міне, су үстінде бұрала басқан ару, қазағымның ару қызы, қазағымның батыр жігіттері, батыл жігіттері алдарыңыздан өтіп бара жатыр. Ай, керемет, міне! Ай, шіркін ай! Мінекей, құрметті ағайындар, алдарыңызда қалың қара нөпір халықтың арасында сіздерменен бірге сол сәтін бөлісуші Санаға сәуле каналының жүргізушісі Жұмабек Әлімханұлы. Тамаша! Қазағымның жұлдызы биіктен жарқырай берсін! Шынында, Түркістан түркі жұртының ортақ рухани астанасы. Жасасын! Түркістан алға, қазағым алға! Түркі әлемі түрлене берсін, Түркістан гүлдене берсін! Ай, бәрекелді! Балалар бәрі мәз мейрам қандай тамаша, керемет сәт! Красавчик мына бала! Міне, болашақ, болашақ біздің батырымыз, елдің ертеңгі иесі. Тамаша, қандай әсерлі сәт болды! Керемет болды. Кім, есімің кім? Искандер. Искендер! Ой, молодец, Искендер Зұлқарнайынның есімін алыпсың. Сондай қазақтың мықты азаматы боласың, бұйырса. Ертең көркем болашақ сендер жасайсыңдар. Тек қана алға! Ай, молодец! Не видно, папа. Нет, вот только начинает. Смотрите, вот так вот. Смотрите. Ай, пай, пай! Қара нөпір халықта қисап жоқ. Мына құрылыстар, қарасаңшы, қандай ғажап! Они сначала смотрят, Бұрала биге басып, отбасылар қандай тамаша, бақытты, бақытты отбасыларымыз көп болсын, қазағымның уайым қайғысы жоқ болсын! Ай, шіркін ай қара нөпір халық! Видно, папа. Ай, шіркін ай! Гәкку гәгәгәй, гәкку гәгәгәй! Ай, шіркін! Аққудай биленген ару қызымыз қазақы киімменен, сәукелесімен әдемі. Пай, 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 пай! Қауызды қайық мынау не деген керемет! Ай, мұндай салтанат болмаған шығар тарихта да. Қандай тамаша! Түркістанды бүкіл түркінің рухани астанасы етіп жатқан Тәуелсіз түркі елдері достастығы жасасын, Туран одағы жасасын. Қандай керемет салтанат мынау. Пай, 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 пай. Ай, шіркін ай. Ай, мына жігіттер. Ах, біздің нар тұлғалы ұлдарымыз, батыр ұлдарымыз. Ай, біздің ай маңдай ақ құдай ару қызымыздың қайығанда айналды, қарсы бетке айналып барады. Ой, тамаша, міне су бұрқақтан су шашу. Ой, бәрекелді, міне тамаша. Пай, пай, пай. Ой. Керемет. Мінекей батыр жігітіміз. Пай, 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 пай. Ай, міне. Ой, шіркін ай. Жаса, батыр, жаса, қазақ рухы. Ай, шіркін ай. Ой, жаса, қазағым. Жаса, қазақтың батыр рухы. Жаса, ер түріктің оғландары, ұл қыздары. Томиристің сіңлісі. Момын Мөде Күлтегін қағандардың ұрпағы. Шыңғыс ханның батыр рухы, Жошы, Бату хан, Алтын Орданың мұрагерлері. Қазағымның құлагерлері. Жаса, тамаша, ғажап мынау. Вай, вай, ой. Ай, бәрекет, ой, шіркін, міне. Аспанда, аспанда рухыңда. Көк түріктің көк бөрілі байрақты ер ұлдары мен ару қыздары. Жаса, тамаша, ғажап сәт мынау. Ай, бәрекелді. О, тамаша, тамаша. Ай, бәрекел, сайысып жатыр батыр рухтар. О, мінекей, шынайы ұлттық рухты оятып, аспанға сондай бір жасындай жарқырап жатыр. Ай, тамаша, ай, бәрекелді. Пай, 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 пай. Қаныңды тастады, қаныңды тастады, қатылады, қаныңды тастады. Тамаша, ай, бәрекелді, міне. Жаса, қазақтың батыр жігіттері, жаса. Оян, ұлттың батыр рухы, қайсар рухы. Вот, смотри-ка. Көк түріктің батыр көктегі көк аспанда, көк аспан астын дүрілдеткен көк түріктің батыр рухы, көк бөрінің қайсар мінезіндей батылдық, батырлық, өршілдігі бар өр рух, көк түрік баба рухы, қазақтың азат рухы, қайсар рухы, батыр рухы жасасын. Тамаша, мінекей, қара орман халқымыз, қазағымыз, міне, жиналған. Тамаша, мінекей, керемет. Қаншама біздің қара көздеріміз осында келіп өзінің ұлттық рухынан сусындауда. Міне, соның зәм зәм көліндей ғой мынау. Ой, шіркін ай, міне, су үстіндегі су бұрқақпен бірге батыр оғландар мен ару қыздарымыздың қайық үстіндегі ғажайып шеруі. Су үсті, су бұрқақ, шеру, қайық үстіндегі шеру. Міне, біздің аймаңдай аруымыз, аққу қызымыз, гәкку қызымыз. Су үстінде тамаша сәттер кездесу, батыр оғланменен бірге қауышу. Әй, шіркін. Біреуі Ұмай ана рөлінде болса, біреуі Умың қаған, Мере қаған. Мінекей, Күлтегін Тоныкөктердің бүгінгіге жеткен ұрпақтары, Шыңғыс хан, Жошы, Бату ханның ұлы империясының, қағанатының, Алтын Орданың алтындай ұл қыздары, жаса, жарқылда, тартынба, азат отан аясында осылай рухани астанаң Түркістанда жаса, жасай беріңіз. Азат отан аясында барлықтарың жасаңдар, қазағымның өр рухы өшпесін, өшіре алмайды ешкім, өшпейді, одан ары жасайды. Түркі елдері басшыларына, Ердоған, Түркияның президенті, Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев, Қырғызстан президенті Садыр Жапаров, Түркменстан президенті және Әзербайжан президенті Илхам Әлиевтарға мың алғыс. Осындай басшылардың Туран одағы аясында Түркістан жаңғырып жатыр. Мінекей, керемет кемеңгерлік шешім деп осыны айтса болар. Оған біздің қазақтың батыл рухы оянып жатыр. Жылдан жылға тамаша бір шалықтанып, шарықтап барады. Азат аспан аясында, азат отан аясы, аспан аясында қалықтап барады. Қалықтаңыздар, жасаңыздар, батыр ұл қыздарымыз жарқын болашағымызды бұдан да керемет кемелдетіп жасайтынына сенейік. Құрметті ағайындар, аман болыңыздар. Алты Алаш, қара орман халқым, қазағым, бар қазақ, бір қазақ, әр қазақ бір қазақ болғанда, рухы өр қазақ болады, отан осылай тым ғажап. Иә, қазағым, біз азат, ел азат. Шырқалсын әнің ғажап, орындалсын, шертілсін күмбірлі күйің ғажап. Біріңді қазақ, бірің дос көрмесең, бірі бос. Әр қазақ менің жалғызым, жалғызым менің ән жырым сол қазағыммен, өл түркі дүниесімен мен мәндімін, мен мәңгімін. Аман болыңыздар, арда қазақ. Алаш, Алаш деп атқа қонған бар қазағым, нар қазағым, жасаңдар. Келіп жеткен осы 2026 жыл, жаңа жылымыз, әз наурызымыз, жылқы түлігіміз, төртінші кезек келіп отырған, егемендік алған сәттен бері төртінші кезек айналып келген осы жылқы жылымыз құтты болсын. Көңіліміз көк қуанышқа көпті болсын, босағамыз мықты болсын. Биіктей берейік, өрлей берейік, өсе берейік, жаңғыра берейік. Барлық аруларым, асылдарым, біз біргеміз, бүлінбейді ешқашан да іргеміз. Біз күн сөнгенше сөнбейміз. Біз сондай өр рухтан жаралған көк түріктің көкке жеткен өр рухынан нәр алған, көк бөрідей қайсар мінезді, көк байрақты, осындай текті еліміз. Сол көк түрік кешегі дүрілдеткен әлем астын Біз Шыңғыс хандардан шыңдалып шыққан, Жошыдан жол салған, Батуменен барлық айдай әлемге қол салған, Айбаты айдай әлемге әйдік болған Алтын Орданың мұрагеріміз. Біз соның мың өліп, мың тірілсек те бүгінгі аман жеткен сондай нағыз нарылдарымыз. Сол сөнбес алаудың жанып тұрған шырағымыз. Құрметті ағайындар, аман болыңыздар, бар болыңыздар. Мінекей, тамаша, тамаша, аман болыңыздар. Қандай ғажап, міне, қандай керемет сәт мынау. Вай, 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 міне, міне, түрленіп жатқан әлем қандай керемет, не деген тамаша, өте бөлек. Ғажап. Ой, ой, жарайды, міне, рахмет, айналайындар, өркендер өссін, бақытты болыңдар. Ай, шіркін ай, міне, аман болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Жылдан жылға, әз наурыздан әз наурызға аман есен төрт қара көзіміз түгел, басымыз аман, бауырымыз жете берді, Алла нәсіп болсын. Сонымен, биылғы жаңа жылымызды Түркістанда қарсы алдық және Батыр баба рухымен айдай әлемге жар салдық деп мақтанышпен айта аламыз. Аман болыңыздар, сау саламат бол. Алдарыңызда реттегідей педагог, қоғам белсендісі Жұмабек Әлімханұлы. Бір анашын тауып алу керек.